студиямен тікелей байланысқан нұр партиясының белсендісі жандар садықов қосылып ел орда атауын өзгертуге қатысты партия мүшелерінің ой пікірлерін ортаға салмақ кеш шарық сіз эфирдесіз Басқаланың атауы өзгеруіне байланысты өзіңіздің пікіріңізбен бөлсеңіз алдымен және партия мүшелері қандай ой айтуда партия мүшелері әрине толықтай қолдады әрине бүгінгі күні бұл жаңалық халықтың толықты жүз пайызы қолдайды деп айта алмаймын себебі қазіргі таңда әлеуметтік жүйемен бақыттың дамыған кезеңі ә, жалпы еске сала кетейін бұдан алдын бұндай ұсыныс ә, астанамыздың атын өзгеруіне байланысты тұңғыш президентімізге бірнеше рет қойылған болатын ол ә, кездер тұңғыш президентіміз елбасы болған кезде өз өзі келіспей қарсылығын білдірген болатын енді қазіргі таңда жаңа президентіміз өз, өз, өз құрметімен ә, сыйлай отыра махаббатымен сондай ұсыныс қабылдап қабылдаған болатын мен өзім тоқсан ә, жетінші жылдан бері астана қаласында тұрамын иә маған да құлағыма жағымды естіліп қалған бірақ ә, астанамызды тудырған елбасымыз тұңғыш президентіміз нұрсұлтан назарбаев жоқшылықтан басшылыққа жеткізген нұрсұлтан назарбаев және де еліміздің егемендігін алған нұрсұлтан назарбаев егер де ә, ислами тұрғыдан алатын болсақ ә, айтыла кеткен болатын әр мемлекеттің азаматы өз ә, мемлекетінің басшысын әрдайым қолдай жүру керек деген осыған қарай айтқым келетіні ә, қолдай отыра бізде біздің елімізде бірлік болады жақсы түсінікті енді сіздің ойыңызша жаңа атау қалаға не береді және не бере алады жаңа қала атауы бізге тек жақсы береді деп ырымдаймыз нұр үстіне ә, нұр жаусын тек жақсылықта ә, жорықсын және де әлем бойынша әлеуметтік бренд және жаңа, жаңа объектіктерді бағындыруға жеткізсін деп жорамалдаймыз өзіңіз жаңа айттыңыз 97 жылдан бері осы қалада тұрып келе жатырмын дедіңіз ол кезде ақмола болды кейін астана болды енді нұрсұлтан болып ауысып жатыр бұл ауысулар ә, жалпы адам үшін қалай қабылданады соны айтып өтсеңіз Алғаш кезде әрине оңай емес қабылдау қанша жыл өткеннен кейін себебі құлақ үйрен қалып дегенде. бірақ ә, бұндай өзгерістер тек жақсылыққа өзгереді деп ойлаймын астана депө астана деп өзгерген кезде жаман емес болдық астана халқымыз биікке көтерілді биік емараттар салынды неше түрлі кәсіпкерлер ә, көтеріле бастады енді нұрсұлтан деп болып өзгерген кезде одан биік белестерге жетеміз деп ойлаймын жақсы рахмет ә, тікелей байланысқа шығып сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғыс айтамыз құрметті көрермен бізбен ә, тікелей байланыста нұр партиясының белсендісі жандар садықов болған еді біз әрі қарай жалғастырамыз